Грекияда Еуропалық банк бөлімшесінде жарылыс болды. Бәзбіреу жергілікті жаңалықтар сайтының редакциясына қоңырау шалып, банкке бомба қойып кеткенін хабарлаған. Тіпті жарылыстың нақты уақытында ескерткен. Аумақты қоршау алған полицейлер кіреберістен күдікті сөмкені тапқан кезде іле шала жарылыс болған. Дер кезінде тиісті шара қабылданғандықтан ешкім жапа шеккен жоқ. Дегенмен ғимараттың өзімен көршілес құрылыстарға нұқсан келген. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Бомбаны кімнің және неліктен тастап кеткені әзірге белгісіз.